Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай Шымкент қалалық қуыршақ және жасөспірімдер театры 30 қойылым қоюды жоспарлаған еді. Бұл жолы қолғанат Мұраттың «Мұғалім» атты заманауи пьесасы сахналанды. Қазіргі заманауи қазақстандық драматургтердің ішінде өзіндік қолтаңбасы бар қолғанат Мұраттың «Қуыршақ» атты философиялық монопьесасы мистикалық реализм жанрындағы туынды. Амалсыздықтың қамалындағы адам санасының құбылыстары, қарайған жанның тәубесі мен зілзәуірге ұшыраған пенденің адамзатпен ашық сөйлесуі бейнеленеді. Қиял әлемінен өмір құрастырып алған қуыршақ жасаушы шебер өзінің тағдырынан сыр шертеді. Күнәсі мен ізгі қасиеті аралас жанның ақтық арпалысы, фәни тағдырмен тайталысы, жеңісі мен жеңілісі. Бұл қойылымда қоғам мен әлеуметтік мәселелермен қатар рух, жан және мораль сияқты биік құндылық тақырыптары өзара біте қайнасқан. Қуыршақ арқылы әр адам өз кескінін өзі көреді. Жалпы қойылым мен өзіме өте қатты ұнады. Көрермен ретінде айтатын болсам, ішінде бүгінгі қазір біздің жасөспірімдердің қай бағытта кетіп жатқанын, олардың жаңағы қазіргі үйдегі балаларымыз да шетелге көбірек жаңа еліктеп, әсіресе кәріс елдердің жаңағы шаш үлгілерін жасап жатқанын көп қой. Осылардың бәрі біздің жаңағы спектакльде көрсетіліп жатыр. Қай елге қарай еліктеп жатқанымыз, өзіміздің дәстүріміз бар емес пе деген сияқты мәселелерді кішкене бір ойландырып толғандыратын кездерін көреміз.